Болмаған оқиға. Винил күйтабағына жазылып, саттыққа шығарылған музыкалық альбомдар алғаш рет сандық дүкендердегі тректер саудасын басып озды деп жазады Independent. Ойын сауық саласындағы бөлшек сауданы зерттейтін британдық Эра ұйымының дерегінше, бұл тренд тұтынушылардың талғамы мен таңдауы өзгеріп тұратынының бір айға ағысып кеткес. 90-ның бір аптасында Біріккен Корольдіктің тұрғындары 2 миллион 400 мың фунт стерлингті күйтабақ сатып алуға жұмсаған. Ал MP3 форматындағы файлдардың саудасы 2 миллион 100 мыңнан аспапты. Осыдан бір жыл бұрын бұл саладағы жағдай мүлдем басқаша болатын. Винил табақшаларына сұраныстың артуын қара жұма кезіндегі тауарлардың арзандауы мен грампластинкалардың рождестволық сыйлық ретінде кеңінен таралуымен түсіндіруге болады. Әрі ірі ритейлерлер винилді де пайдалана бастады. Бұл жағдай музыка фанаттарының әнге қаншалықты ынтызар екендігін көрсетсе керек. Өйткені болашақтың кілті сандық дистрибьюцияның қолында деп саналған еді. Әрі 1948 жылы пайда болған альбом түрінің арада жарты ғасыр өтсе де сұранысқа қайтадан ие болады деп ешкім ойламағаны анық, дейді Эра басшысы Ким Бейли. Бұған дейін Британияда грампластинкалардың саудасы осымен 8-ші жыл қатарынан күшейіп келе жатқаны айтылған болатын. 2015 жылғы саудадан түскен пайда 25 миллион фунттан асып түсіпті. Ай бетінде ауыл салынар күнде алыс емес. Guardian газетінің тілшісі ғарышты игерудің кезекті қадамы саналатын мұндай елді мекендердің болашақта қандай болатыны туралы жазыпты. Оның сөзінше басқа планетадан бой көтерген үйлердің үсті алып күмбезбен жабылып, көптеген генераторлар орналастырылады. Ботаника ғылымынан докторлық қорғаған ғарыштық шаруа үшін тұрмыстық қалдықтардан картоп өсіру күнделікті күйбең тірлікке айналады. Осылай өрбіген автордың қиялын теріске шығарған Еуропалық ғарыш агенттігінің бас директоры Ян Вернер ай бетіндегі ауылдың сыртқы кейпі қандай болатынына тоқталады. Әзірге тұрғын үйлер мен мектептер, шіркеулер мен жүзу бассейндері, қала берді наубайхана мен жерлеу бюросы туралы айтуға ерте болар. Дегенмен болашақта бәрі де мұндағы адамдардың тұрмысы жайлы болу үшін жасалатыны анық. Болашақта адамның ғарышты қалай игеретініне тоқталған агенттік басшысы айдың бетінде түрлі және қоғам нысандардың қатар орналасатынын әңгімелейді. Олардың барлығы да бірлесе жұмыс істейді. Бірнеше ел бірігіп, айдың арғы бетінде телескоп құрастыруы мүмкін. Бұл аумақтағы телескопқа жердің электромагнитті өрісінен пайда болатын түрлі кедергілер кесірін тигізе алмайды. Мәселен, бір агенттік роботтардың радиациядан қорғалған регалитті баспаналарды тұрғызуға қаншалықты қауқарлы екендігін тексерумен айналысады. Вернер жылжып уақыт өткен сайын бұл мекендегі инфрақұрылымда адамдар үшін барынша жайлы болатынын айтады. Жыланнан өткен жылдам жоқ. BBC-дің хабарлауынша, жыланның жылдамдығы соншалық, секундтың бір бөлігінде өз жемтігін 4 рет шағып үлгереді екен. Оңтүстік Калифорнияның шалшығында әлде құм арасында жорғалап жүретін техастық ысылдақ жыландар жер бетіндегі ең төзімді жануарлардың бірінен саналады. Өзге жыландар секілді бұл да жылдам қимылдап, қарсыласын қапы қалдырады. Бұл оның басты қаруы. Жылан 44-70 миллисекунд аралығында шағып үлгереді. Салыстыратын болсақ, адамның кірпігін қағуға шамамен 200 миллисекунд кетеді екен. Демек, осы қасқағым сәтте жылан өз жемтігін кем дегенде 4 рет тістеп үлгереді. Наурыз айында зерттеу жүргізген ғалымдар осындай жаңалық ашып отыр. Бұл адамның ойына келмейтін жылдамдық, дейді мамандар. Яғни, адам қозғалып үлгергенше жылан шағып үлгереді. Бір қызығы, адам дәл осындай жылдамдықпен қозғалар болса, ақыл есінен танып қалады екен. BBC Эйс шолушысы бұл жыландардың өз жемтігін құр жібермейтінін айтады. Өйткені қимылы әбжіл жыртқыштың шабуылына қауқарсыз қарсыластары төтеп бере алмайды екен. Бала тілі бал. Рейтер агенттігінің фотосуретшілері әлемнің әр түкпіріндегі балаларды Рождество мен жаңа жылға не сұрайтынын білмек болып сурет салғызыпты. Манилалық 5 жасар бүлдіршін Медина үй қоянын салыпты. Ал Мехикодағы кішкентай Алисия өзі мен бауырларына қажетті жылы киімдердің суретін салған. Балалар негізінен құстар мен су перісі, мүйіз тұмсық пен эльфтерді, балмұздақтарды бейнелепті. Ал енді бірі ең басты байлық денсаулық деген балан тілегін қағаз бетіне түсірген.